Азатым өнеркәсіп ұлттық компаниясы Каустик акционерлік қоғамындағы 40% акциялық пакетін сату жөніндегі жоспарын жариялады. Құжаттама және қос кезеңдік ашық байқау жайлы хабарлама мекеменің веб-порталында орналастырылған. Сатылатын үлеске қойылған бастапқы баға 7 миллиард 440 миллион теңгені құрайды. Өтініштерді қабылдау 25 қыркүйекке дейін жалғасады. Айта кету керек, Каустик кәсіпорны қаржыландыруды қажет етеді. Оған қоса Қазатом өнеркәсіп, Астана Солар, Қазақстан Солар Силикон және Каз Силикон компанияларының жарғылық капиталындағы 100% үлестерді сатуды жоспарлап отыр. Ол үшін төленуі тиіс бастапқы баға 4 миллиард 803 миллион теңге деп белгіленді. Банк Центр Кредит акционерлік қоғамының басқарма төрағасы Владислав Ли қызметтен кету жөніндегі ниетін жариялады. Ол бұл қызметті 1998 жылдың маусым айынан бері атқарып келген. Біз командамызбен келешегі кемел институционалдық банк құралдық. Бұл менің өмірімдегі ең маңызды іске айналды. Қазір өткенді еске ала отырып, қолда болған бар мүмкіндігімді банктің өсу өркендеуіне жұмсадым деп айталамын деп мәлімдеді Владислав Ли. Банкердің сөзіне сенсек, қызметтен кеткен жағдайда ол құрылымды жедел басқару ісінен бас тартып, директорлар кеңесінің мүшесі болып қала береді. Және стратегиялық мақсат міндеттерге баса көңіл бөлуді көздейді. Сондықтан алдағы күндер өтетін директорлар кеңесінің отырысында басқарма төрағалығына келетін жаңа басшы жөнінде шешім қабылданады. Естеріңізге сала кетейік, сәуір айында ұлттық банк Цесна банкке банк Центр кредиттің үлесін сатып алуға рұқсат берген болатын. Содан кейін бұл қаржы ұйымының кореялық банкке тиесілі 41,93% үлесі Бақытбек Байсейітов пен Цесна банкке және Цесна холдингіне сатылғаны белгілі болды. Келер жылы елімізде 86 миллион тонна мұнай өндіріледі. Сол арқылы сала өндірісі 6,2% жоғарылауы мүмкін. Ал ұлттық экономика министрлігінің мәліметіне сай, 2022 жылға қарай көрсеткіш 88,6 миллион тоннаға жуықтайды. Болжам бойынша биыл еліміздегі кен орындарынан 81 миллион тонна мұнай алынады. Дегенмен энергетика министрлігі бұл көрсеткіштің артуы мүмкін екенін хабарлады. Естеріңізде болса, былтыр Қазақстанда қара алтын өндірісі 78 миллион тоннаны құраған болатын. Биылғы жаз айларында отандық әуе тасымалы едәуір арта түсті. Маусым және шілде айларында бұл саладағы компаниялар өткен жылғы көрсеткішін 30,4% ұлғайтты. Яғни есепті кезеңде 1,5 миллион жолаушы тасымалданып, одан түскен қаржы 60 миллиард теңгеге жуықтады. Бұл жағдайға ең алдымен дүниежүзілік экспо көрмесінің өткізілуі себеп болды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жаһандық шараны 10 маусым мен 27 тамыз аралығында 3 миллион келуші тамашалаған. Бұған дейінгі 5 жыл бойы әуе көлігі арқылы жолаушылар тасымалы маусым айында 600 мыңға, ал шілде айында 670 мыңға тең болатын. Жалпы биылғы 7 айдың қорытындысында қазақстандық әуе қатынасымен айналысатын компаниялар 4 миллион адамға қызмет көрсетіп үлгерді. Бұл көрсеткіште өткен жылға қарағанда 21% жоғары. Сәйкесінше ел аумағында жұмыс істейтін әуе компанияларының кіріс қаражаты артты. Қаңтар маусым аралығында олардың жалпы табысы 151,5 миллиард теңгені құрады. Егер былтыр әуе тасымалынан түскен пайда билеттер құнының қымбаттауымен байланысты болса, биыл жолаушылар санының артуы игі ықпалын тигізген сыңайлы. Айта кетейік, алдағы уақытта сала жұмысына тың өзгерістер енеді. Әуе байланыс аясы кеңейтіліп, жаңа бағыттар пайда болуы мүмкін. Алматы облысында күн электр станциялары салынады. Жаңа жобалар шетелдік инвесторлардың қатысуымен жүзеге асырылуы мүмкін. Жергілікті әкімдік ұсынған мәлімет бойынша қуаттылығы 100 мегаваттық станциялардың бірі Қапшағай қаласында бой көтереді. Жоба құны 40,2 миллиард теңге. Жоспар нәтижелі жүзеге асса, тұрақты 50 жұмыс орны ашылады. Ал 50 мегаваттық тағы бір электр станция Кербұлақ ауданының Сарыөзек елді мекенінде салынады. Украиналық инвесторлардың қатысуымен жүзеге асырылатын бұл жоба 35 миллиард теңгеге тең. Оның нәтижесінде тұрақты 20 жұмыс орны ашылады. Сондай-ақ электр энергиясын өндіру көлемі артып, тарифтер құны төмендеуі тиіс. Электр станциялары келер жылы іске қосылады деген жоспар бар.